Оңтүстік Қазақстан облысы Қазығұрт ауданына қатысты айтылатын түрлі аңыз әңгімелердің этнотуризмге жол ашуы әбден мүмкін. Ғалымдар дәл осы Қазығұрт тауларына Нұх кемесі тоқтаған деген пікір айтады. Аңыз шындыққа жанаса ма, ол жағы белгісіз. Дегенмен таудың басындағы кеменің ізіне ұқсас ойық туристердің қызығушылығын тудырады. Ал ауданның кіре беріс жолының бойында кемеге арналып ескерткіш қойылған. Өңірдің өзіндік ерекшеліктері мен терең тарихы туралы айта беруге болады. Жақында мұнда туризмді дамытуға арналған кешенді бағдарлама жасалды. Ең бастысы тұрғындар тұрақты жұмысқа орналасады, бюджетке кіріс түседі. Бұл ескерткіш Нұх кемесіне арналған. Ауданға ат басын бұрған адамның көз алдында тұр. Ғалымдар тарихи кеме қайда тоқтады деп пікір таластырып жүргенде, қазығұрттықтар арнайы сертификат алып үлгерді. Мәскеу ғылыми зерттеу институты Нұх кемесі Қазығұрт тауларына тоқтады деп шешім шығарған. Жалпы таудың биіктігін есептеңіздер. Біздің Қазығұрттың тауы 1768 теңіз бойында биіктікте орналасқан болса, ол жерде мынау ауа, кислород демалуға мүмкіндік бар. Ал мына Синай тауының ары тауының басында кеме қалатын болса, ол жерде кислород емес, түгіл адам тіршілік өзі білесіздер қандай ол жерде суықтық болатын, адам ол жерде тірі қалудың өзі мүмкін емес. Сол дерек ретінде Қазығұрт тауында кеме қалған деген бізде бүгін сертификат сол бағытта алынып отыр. Мына жерге жалғыз аяқ жол төселген. Биікке көтерілу үшін 2,5 сағат уақыт кетеді. Жыл сайын 3000-нан аса турист тау басына шығады екен. Келушілер қатарын көбейту үшін ауданның атқа мінерлері этнотуризмді дамытуға бет бұрды. Сонымен бірге Сайрам-Өгем ұлттық паркінде экологиялық туризм қолға алынды. Бұл жерде тамаша табиғат сол күйі бұзылмай сақталған. Таудағы Мақпал көлінің өзі бөлек әңгіме. Құстың 90-нан астам түрі мекен етеді. Өсімдіктің жүздеген түрі жайқалып тұр. Өгем тауының басынан қар барысында көруге болады дейді жергілікті тұрғындар. Ал Тянь-Шан тауларының жиегіндегі Тұрба тауының маңындағы әуелі Смайыл атаның кесенесіне де келушілер көп. Смайыл ата деген осы жерде бұрын өткен ғұлама кісілердің бірі болған деген, біз бала кезімізде ол кісі қой баққан деген, қой бағып жүргенде жаңағы бәрін үйездетіп қоя деген, қойды жаңағы семірте деген, біреу айтады екен, мынау мүмкін жатыр мынау қойлардың бәрі. Бұл неғып ондай? Бұл бақпайды десе, кейін қараса қойлардың бәрі семіз. Ол кісі жаңа кітабын оқып, өзі жаңа дуасын оқып, сол жерде өскен екен. Әулие атаның басына тәуетіп келушілер бір сәт үзілмейді. Жалпы Қазығұрттың кереметтерін қызықтауға жыл сайын 10,000-нан аса турист келеді. Сондықтан кешенді бағдарлама жасалды. Оның 5 бағыты бар. Спорт пен сауықтыру шаралары да қарастырылған. Кемінде біз 1000 адамды осы тек туризм бағытында біз тұрақты жұмыспен қамтитын боламыз. Және де аудан бюджетіне 300 миллион теңгеден астам салық ретінде түсіп отыратын болады. Негізі құрылыс себебі тек қана Қазығұрт тауының өзі бизнес жоспарының құндылығы 1 миллиард 315 миллион теңгені құрайды. Қазығұрттықтар емдеу сауықтыру және спорттық туризм саласында кәсіп қылуда. Қымыз дайындау, атпен серуендеу, балық аулау сияқты қызметтер ұсынып туристерді үйретеді. Қанат Жүнісбеков, Алмауразбаева, Нұрмахан Мұсатов, оңтүстік Қазақстан облысынан.